Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Оңтүстік Қазақстан облысында жастар Нұр Отан партиясының бастамасымен тасқын қаупі бар аймақтарға көмекке барды. Төле би ауданындағы ауылдардың дені тау етегіне қоныстанған. Қалың түскен қар ере қойған жоқ әлі. Осыны пайдаланып, қазір аймақта табиғат апатын болдырмау және оның алдын алу шаралары үздіксіз жүріп жатыр. Ауыл тұрғындарына көмекке келген 50-ге тарта жас Балдыберек өзенінің бетіне сең болып қатқан қалың мұздарды ойып, ағыстың арнасын кеңейтті. Сондай-ақ Қаратөбе ауылының маңына құм салынған қаптар мен қорғаныс бөгеттерін тұрғызды. Игілікті іске жұмылған жастардың барлығы жоғары оқу орындарының студенттері, Жас Отан жастар қанатының мүшесі. Олар қиын-қыстау кезеңде ағайынға қолғабыс тигізуді азаматтық парызымыз деп қабылдады. Бұл жұмыс жалғаса беретін болады. Қауіпсіздік шараларын жүргізіп, елге мысалы қауіп төніп жатқан жағдайда жастар осы елге жанашырлық болып, жанашырлық танытып, осы ағайындас бауырларымызға осы көмек ретінде келіп жатырмын.